Assalamu alaikum kadirli kurermen. Abay bolu bağdarlamasının konağı Nurlan Şıkan. Sakin Sifulin adındağı darında balları anağın Mektep internet kişeninin ustazı. Biz ülke bağdarlamada Abay atamızdın tolık adam ilimine baylanıstı oy bölüsken biz. O soraydağı oydı əngimeni əlmin qaray sabahtayı tüsük deyim. Uytkene ülke əngimede biz biraz nersen aittik, bırak aydılmağın köp nersi var. Şimdi Nurlan Elemesoğlu, Abay atamızın sol kara sözlerimenin öylengderi tonның ішкі бауында бір-бірімен байланып жатыр. Иә, өлеңдерін оқысаң түсінікті сияқты, бірақ оның астары терең. Жаңағы қара сөздерін кейін айтып жатты, арнайы жаңа діни медреселердің балаларына жазылған екен деп. О да мүмкін, әркім керегін алады ішінен. Ол қай салада болмасын, қазір оқиық. Болашақтың қазақ оқысын, бәрі елімен алады. Енді бір сөзімізде осындай бір ғалым мен сөзде ана бес дұшпан бес досты айтады ғой. Соның ішінде жаңа қызғаншақ деген қасиетті айтпайды Абай. Соны ойлап қарасақ, қызғаншақтық жақсы ғой негізі. Жақсы қызғаншақтық бар да. Сүйген жарды қызғану, баланы қызғану, еліңді, жеріңді қызғану, деніңді қызғану деген сияқты. Иә. Ол болмаса отан қорғау иманнан қалай болады? Енді жаман қызғаншақтық бар, енді ол басқа жағы. Абай өзінің сөздерін айтып кетті ғой. Жақсы нәрсені шегінен шығарсаң, оның ласы шығады, болмайды депті. Демократияның да жаңағы аса сілтеп кетуге болмайды, әр нәрсенің өлшемі бар деп. Осы орайда үлкен ойларымызды сабақтай түссек. Не айтқан болар едіңіз? Осы Абай атамыздың өлшеп пішуі әр нәрсені. Енді шыны керек, Абайдың қара сөздері мен өлеңдерінің астарында тән тәрбиелік нелер көп қой енді тұспалдары. Соның ішінде бес асылсы соның жалпы тұлғалық таным мәдениет қалыптастыруына бірден бір болатын бұл біздің мектеп бағдарламасында өте 5-ші сыныптан бастауыштан бері айтылып келеді. Қызғаншақтық жөнінде ол енді Абай оны қозғамайды деуге болмайды, бірақ оның астарынан іздеп табатын болсақ, астарына үңіліп қарайтын болсақ, Абай мына нәрсеге көңіл аударады. Ашық айтпайды, яғни Абай оны ашық мүмкін зерттемеген де шығар, болмаса пайымдап бармаған да шығар. Дей тұрғанмен пайымдап бармады деп айту қиын. Қызғаныш деген ол жақсы да жаман да нәрсе. Ол қажетті қажет емес нәрсе. Енді жаңа айтып жатсыз, елге деген қызғаныштан гөрі елге деген сүйіспеншілік күшті болу керек. Сондықтан болу керек, Абай қызғанышты көп қаузамайтыны. Неге? Менің пайымдауымша, Абайдың түсініп жүргенімше, қызғаныш деген ол жақсы нәрсе емес. Түптің түбінде қызылдейді. Оны Абай да өзі кетіріп кетеді. Шыны керек, қызғаныштан гөрі Абайдың көп көңіл бөлетін несі осы қызғанышқа тұспалдау келетін бұл не қазір айтамын, бақас күншілдік, бақасқа көп көңіл бөледі. Соның ішінде ғылыми бақас, яғни бәсекелестік бақасқа көп көңіл бөледі. Ал енді қызғаныш дегенде махаббатқа қатысты бар айтылатын тұстары, бірақ бұл арада мен айтар едім, ғашықтық сағыныш сезімін ұстануға байланысты. Егер де ондай сезімді мына айтамыз ғой, ғашықтық сезім дейміз, көпшілік жағдайда Абайдың өзі айтады, сезімсіз болған махаббатты хайуандықпен теңестіреді. Бұл арада сезімсіз болған бір жағынан, екінші жағынан сезімнен гөрі Абайдың айтатыны бұл ғашықтық сезімнің сағынышын ұстану. Ондай жағдайда сөз жоқ, қызғаныш деген болмайды. Қызғаныш деген енді көпшілік жағдайда ғашық жарлардың арасында жиі кездесетін дүниелер,
Одан кейінгі кездесетін бұл әлгі қызғаныш мына байлыққа байланысты. Қызғаныш көрелмаушылық деген. Абайдың қызғанышқа көп ұрынбайтыны мына көбіне көрелмаушылықты сосын жаңа содан туындайтын нәрселерге бөлетте қызғаныш деген нәрсе көп қозғап бара бермейді. Бара бермейтін себебі мен солай деп түсінемін. Бара бермейтін себебі ол тағы да жеке бастың тұлғалық болмысын басқаруына байланысты сағыныш сезімін сақтай алған кісі мысалы үшін ол өзінің жаңағы сүйген жарын басқадан қызғанбайды турасын айтқанда немесе ол туралы жақсы жаман айтылып жатса да ол қызылиттікке салынбайды неге өйткені ол біріншіден оны жақсы сезінеді екіншіден сенімі күшті сондықтан ол сыртқы өсек аяң немесе жаңағы сөздерге көп берілмейді. Әсер етпейді ол. Аха, әсер етпеген ол салмақтап отырады. Қаншалықты айтылғанға сену керек пе? Әлде жоқ, өзіңмен бірге аға, қаншалықты сену. Сол сияқты, іс-әрекетіңде, сен қаншалықты өзің ісіңе қаншалықты сенімсің? Өзіңнің пайда келтіріп отқан байлығыңа қаншалықты сенімсің? Әдісіңнің қаншалықты мықты осыдан келіп нағыла бастайсың. Сен уже қызғаныштан арыла бастай. Ал ол нені күшейтеді? Ол сол өзіңнің еңбегіңе деген сүйіспеншілігіңді арттырады. Ол өзің отаныңа деген сүйіспеншілігіңді арттырады. Сенімді арттырады. Сенімді арттырады. Сен сол арқылы сен халқыңа сенесің. Мысалы үшін мен ұстазбын. Менің халқым кім? Менің халқым оқушы. Менің халқым ата-ана емес. Әке шешесі емес. Менің халқым ол оқушы. Яғни өйткені таңның батысы күннің атысы, күннің атысы солармен. Мен солар арқылы олардың ата-анасын танимын. Балалы үйдің ұрлығы жатпайды. Алып келеді. Мен сол арқылы оның ата-анасын отбасылық тәрбие мәдениетін түсініп түйсініп отырамын. Осыдан да шығады ғой абайдың әсемпаз бұл нәрсе. Қызғанбауды мен осы. Иә, иә. Ұстазға өткен жалпы үйретеген балаға дейді. Әрине. Жаңағы бала арқылы оның ата-анасын көріп қоямын дедіңіз ғой. Жақсы сөз шын айтты. Кейде абайдың көріп қоятынбыз. Сол, байқап қояды. Байқап қоятынбыз. Мана біз алдыңғы хабарда айттық қой. Абайдың оқып отырғанда өмірде менің өтіп жатқан тәжірибені менің басымнан өтіп жатқанда абай өтіпті ғой, көріпті ғой дейтініміз міне осы көрінетін. Сондықтан да ол жақын болады. Әрине. Өзің, өзіңнің қазағың, өзіңнің қаның, өзіңнің қаның болып кетеді. Сосын, бұл бір. Екіншіден, абайдың қызғанышты қаузамайтын себебі, сен ананы танығаннан кейін өзіңді өзің тия бастайсың. Оны көрмесең, оны танымасаң, онда шыны керек қызлит, қызлитінде қалады. Көрдіңіз бе? Қызғанышты көпшілік жағдайда адам баласы пенде болғандықтан нағылмайды, байқамайды. Қызбалыққа салынады. Жас кезінде сосын оны елемейді, ескермейді, сөйтіп жүргенде абай айтады, жер орта жасқа келеді. Арпалысып, алысып, жұлшып жүргенде енді дүзейін десе, дүзейтін қайрат жоқ. Күш жігер жоқ. Ақыл толысты, оған керекті күш жігер жоқ. Көрдіңіз бе? Мінекей. Содан келеді, соны абай нағылмайды, оны қаузамайды. Өйткені әркімнің өзіне қалдырады. Көрдіңіз бе? Сіз түйсінсеңіз, онда біз екеуміз қазір қаузап отырмыз. Абайдың қаузамаған қозғап қызылиттің бар екен, қызғаныш дегенің бар екен, жерге қызғаныш екен, отанға қызғаныш екен, жарға қызғаныш екен, еңбекке қызғаныш екен, тағы басқа толып жатыр. Керек десеңіз қызғаныш тудыратын мына құмарлар, нәпс құмар, карта құмар, тағы басқа құмар. Құмарлық көп. Құмарлық көп. Ол да осы. Қызылиттің несі қызғаныштан олар бірінен бірі қызғана береді коллекционер деп айтамыз ғой иә қанша тіркелген адамның қолында кім жаңағы лайк басады сол да қызғаныш болды иә қызғаныш мына коллекционерлердің арасында біз айтамыз коллекционерлерді жинаған аха олар кішкене дәріптейміз ғой рас қой бірақ олардың сол жинаудың өзі қызғаныш қой иә иә қаншама қаражат сайып сандығына салып соны ұстап отыру керек десем көруден қызғандыру міне қызғаныш ол өзінің ішкі болмысын басқарып ұйымдастыра алмағандығы сонда ол қызғанышты бір қойдық дәрежеге көтеріп қойғандай әлбетте өзінен де биік ұстайды табынып отырған аха иә соған қызмет етіп жасап соған қызмет етеді қызғаныш оған қызмет жасай алмайды ол қызғаныш қызмет істейді абайдың қызғанышы ол өзіне қызмет ету керек қоғамға келу керек сондықтан ол қаузамай тастай береді неге
Ульян мен үйіне қарай айтам ғой. Владимир Ильич Ульяновтың миына қан құйған имен осы. Ол әлемді дөңгерді. Қоғамды өзгертті. Патшаны құрды. Бірақ адамды қалай? Өзінің ойлағандай, Абай ойлағандай, Конфуций ойлағандай, тағы басқалар ойлағандай идеалын шығара алмайсың ғой. Міне. Көрдіңіз бе? Айналып келгенде адам осы отырғанның өзінде мен қызарып отқан жоқпын, мен сонда аша айтып отырмын. Бірақ бұл да менің қызығушылығым. Абайдың толық адам концепциясын көру. Сол арқылы балаларға бір деген ақы жол көрсетемін деп осылай жүрудің өзі бұл да бір қызғаныш. Бірақ мен оны жасырып отқан жоқпын, тығып отқан жоқпын, соған ағаң нетіп отқан жоқпын, ашық айтып отырмын. Осы толық адам дейміз, кемел адам деп айтамыз. Кемел адам дейміз, Абайда да кемел адам дейміз. Кейде толық адам деген сөзді біздің қоғамда түсінбейтін бір. Толық адам десе семіз адам деп ойлайды. Әлбетте. Ондай да бар. Иә, бай адам деп ойлайды. Иә, бай адам деп ойлайды жаңағы. Кейде қоғамға қайрат керек. Жан сарай, жан дүниесіндегі дүниені айтып отырмыз ғой. Осы арада Абай атамыз жүректі көп қозғайды. Әрине. Жүректің тазалығын, жүректің жаңағы нұрлы ақыл деп айттық, Бекем таза ағамыз айтады, нұрлы ақыл суық ақыл деген Абайда түсініктер бар деп. Жаңағы суық ақылдар қазір бизнесмендер пайдан жақсы ойлайды, ақшаны табады дейді. Бірақ жеме жемге келгенде олар халқына қызығып қалады дейді. Әрине. Иә. Ал енді нұрлы ақылдар бұлар бай болмайды дейді жаңағы материалдық тұрғыдан. Бірақ бұлар халық үшін топырақ болып қызмет жасайды дейді, халқына бәрін береді дейді. Бұны бәрі құрын түскен нәрсені халқымен бөлісіп отыр нұрлы ақыл. Сол нұрлы ақылдың иесі болу толық адамға қажет нәрсе ғой нұрлы ақыл. Әрине. Иә, иә. Осы дүние. Осы қазір бізде бәрі бар былай қарағанда. Байлықта бәрі де адамға еркіндік бар. Бірақ сол өз өзімізді жеңу, өз өзін жеңген палуан дейді. Сол Абай атамыз айтқан толық адамын өзімізден, қоғамымыздан, шәкірттерімізден қалыптастыра алмай жатқанымыз қинайды да. Әрине. Иә, еліктеушілік, анда кетіп қалу, мында кетіп қалу. Көп дүние өзімізде, Абайымызда өзімізде бар негізі. Әрине, бізге шын керек Абайдың қара сөздерін былай ашып неткенменен халыққа жеткізетіндей етіп, немесе айталық оқырын оқу бағдарламасына жететіндей етіп, тұжырымдап беріп шығаруға болады. Шынды негіз солай керек. Соған енді бағыт алып кеткен болар. Себебі дейтін қазір бұрын факультатив деген мемлекеттік тарапынан соншалықты қолдау көрмейтінді. Енді осы 4-5 жыл болып қалды. Абай тану ғылымы факультативтен міндеттеп оқытылып, жаңағы бағдарламасы жасалып, оқулықтары шығып, жұмыстанып жатыр. Келешекте ол енді қандай да бір пәндік ұғым түрінде берілуі ықтимал. Шынында да Абайдың еңбектеріндегі осы айтылып отырған толық адамның қалыптасуына негіз болатын дүниелерді жинақтап, тұжырымдап беруге болады негіз керекте. Әне бұны сол мектепте бір белгілі бір деңгейін оқыды ғой, сатысын баланы жасасай. Сосын әкеліп жоғары қоғам, иә, айтып отқанмын сол. Жоғары оқу орнында. Мысалы үшін, Абай өзі айтады, білейді бір сөзінде. Кісіге дейді, артық қылған не адамды бұзады дейді. Шын мәнісінде Абайдың несін, мына еңбектерін жаңасы айтып отқан, тек қана жоғары оқу орнында дегенде бізді былай түсінеді. Абай жоғары оқу орнында болса, ол филологтардікі. Шын мәнісінде тек филолог емес. Барлық салада Абайдың несін беруге болады. Бизнесте де беруге болады. Экономикада да беруге болады. Управление басқару жүйесінде беруге болады. Қазір менеджмент дейді ме? Соның барлығында да Абайдың осы нелерін шығарып беруге болады. Өйткені адами қалпын сақтайды. Әрине. Біздер мына тағы жеке тұлға қалыптастыру бағдарламасын жазған кезде мені оқулық сұрады, министерствадан оқулық сұрады. Мен бағдарламамды бәрін тіркетіп болдым. Сосын енді неден апробациядан өтті, өзімізден өтті. Сосын Астанадан, министерство арқылы Астанадан өту керек болды. Астананың мектептерінде апробацияға берілді. Хабар келді, бердік деді. Сосын бір күн отпускан кезде жазда звондайды. Министерствадан хатшымын дейді. Сосын хатшы айтты, аға,
Sizde bağdarlama bar deydi. Ya. Siz metodikasını jiberdiniz deydi ya. Okulu qayda deydi. Men dem, siz tañerten qay okulukpen turas? Siz tañerten oyanasız. Oyanganda qay okulukpen oyanasız? Qay okulukpen turas? Математика ма, тарих па, физика ма, география ма, кайсы? Мынау сол. Мен айтам, Абайдың толық адам болу концепциясы, ол сен санаң оянды ма, сәби күннен, сол қалай ояндың, солай өзің алуың керек, өмір сүруің керек. Мен айтам, сонда қай оқулықпен өмір сүресің? Ондай жоқ қой. Көрдіңіз бе? Адамның болмысы, Абай айтады, өзіңе айына бір рет есеп бер дейді. Неге? Міне. Аз неге мен именно айына бір рет қана немесе болмаса, белгілі уақыттарда оянып кетіп, мен аха есеп дұрыс па деп. Саналы адам ол. Неше минут, неше дүнем, неше секундын өзін өзі басқарып, өзін өзі ұйымдастырып, өзін өзі есеп алып жүру керек қой. Мінекей. Ол қай уақытта бастайым, қай уақытта қоямын деген меже жоқ қой. Көрдіңіз бе? Біз осыған алып келуіміз керек. Бізде айтады, вот бизнесті бастау, әрине күш қайратың жетіп тұрғанда бастаған дұрыс. Күш қайратың жетпеген уақытта да бастауға болады. Бірақ нені қалай бастауын, мағлұм керек, басқара алуың керек. Жоспарлай алуың керек. Қазір соған үйретіп жатыр ғой қазір. Тіршілік салу үшін өзің бизнес планыңды салуың керек, тағы басқа деп үйретіп жатыр. Сондықтан Абайдың керек емес жері деген әңгіме жоқ. Көрдіңіз бе? Аха, бала бақшадан бастап, жоғары оқу орнына шейін, мемлекет қызметке шейін жүргізу керек. Жалпы кісіге басшылық ету, болмаса айталық, жол көрсету, ол адамның несіне байланысты. Сол адамның біліміне, деңгейіне, аха, егер де ондай не болмаса, оған кедергі салудың қажеті жоқ. Ақыл айтып, немесе соны былай баса, былай қой деп қыламыз. Әрине, артықшылық. Оған керісінше қиянат болуы мүмкін. Аха, вот. Қиянат болуы мүмкін. Сондықтан шыны керек Абайдың не керек жерлері тұстары өте көп. Әсіресе бес асыл бағдарламамыздың басында айтқан, оны енді балалардан бастап, 6 жасар баладан бастап 60-қа дейінгі қарайған пайғамбар санасына дейінгінің барлығы жақсы біледі. Біле тұра біздер көпшілік жағдайда мән бермейміз. Әсіресе бес қиянатқа, бес дұшпанға мән бермейміз. Бізде керісінше жаңағы бес асыл дос болмай, бес қиянат дос болып кеткен. Осы адам болмысында солай. Біз енді өзіміздің табиғатымызды қазақ боласы қазақ деп айтамыз. Шын мәнісінде ол тек қазақ емес. Қай ұлт болма, сол бар. Қай ұлт болмасын. Егер де тек қазақ сондай болып қалған әлемнің барлығы жаңағы бес асылспен дос болған болса, заман басқаша болған болар. Әрбір ұлттың, әрбір жаңағы этностың бұлайша айтқанда өзінің ішінде жаңағы біз айтып отқан барлығы да бар. Бес асыл іске жақын да бар, бес дұшпанға жақын да бар, араласып жатқандары да бар, бірін бірін көре алмайтын да бар. Одан адам арылып өсе өтірік мақтаншақ, екінші бекер мал шашпаққа дейді. Мал шашпақ талап еңбектен емей қанағат арқанма, осының бәрін ажыратып жетін болса ондай бақыт деген нәрсе. Онда адам өмірі басқаша болып кетті ғой. Адамзаттың өмірі басқаша болды. Онда ол өзі қиын, оған жету. Енді адам баласы болғалы осымен күресіп келеді. Әл фарабидің заманынан да бұрын осылар айтылып келеді. Әл фарабиден бері қарай тағы айтып кетті, күлтегіннен де бері қарай айтып кетті. Біздің заманымызға дейінгі қанша ғасырдан бері қарай, біздің заманымызда ғасырларды қосқанның өзінде әлі адам баласы өзінің сәбилік шағынан әлі пәлендей өзгеріп алға қарай асып кеткен жоқ. Көрдіңіз бе? Асып кетсе, өзгеріп атса, шыны керек біздің тіршілігіміз, аха, өмір сүру салтымыз, мәдениетіміз, көзқарасымыз басқаша болуы ықтимал еді. Сол Әл фараби бабамыздың ізгі қала тұрғындары, Абай атамыздың мына кемел адам ілімі, Яссауидің ақиқат жолы. Осының барлығын біз тамтындап, өзіміздің жүрегімізге, көкірегімізге қондыруымыз керек қой. Әлбетте. Осыған талпынып, осыған әрекет етіп, сонда қоғам жақсарар. Қоғам жақсарар. Менің пайымдауым жоқ, ол жақсарады. Сотовый сияқты. Көрдіңіз бе? Біздер өзіміз жасайтын ғылымның, техниканың жақсы жетістіктеріне өте күшті бейінбіз. Біздің бейімділігіміз соншалық, бізден дүние өлген сәбилер санасы оянбай жатып, соткімен
істей алады. Аха, керек ақпаратын алады. Олар керек суреттерін сенсорлық телефондармен ашып, хотя ол 2.5 әлі санасы оянған жоқ, 2 жаста табат, аша алады. Көрдіңіз бе? Бұл не дегеніміз? Бұл біздің генетикалық кодымыз арқылы ұрпағымызға біз ғылымның өзіміз дамытып отырған ғылымдарды бере аламыз. А мынаны біз бере алмаймыз. Неге де қараңызшы, 15-ші ғасырда дейді жаңағы Мекемтас атамыздың бір сөзінде Еуропа ғалымдары көзге көрінетін, көрінбейтін нәрсемен айналыса бастады дейді. Біздің аталарымыз баяғыда айналысып кетті. Көзге көрінетін, көзге көрінбейтін. Олардан бірін айналысты. Бірақ бұлар көзге көрінетінмен кетіп қалды да, жаңағы телефон, көзге көрінбейтін сезімдерді алып тастады. Өйткені оған ғылым жетпей қалды да. Соның кесірінен неше түрлі азғындықтар болып жатыр. Ал енді біз де сол баламыз жаңа телефонмен тәрбиелейміз. Жаңағы сіз айтқандай көрінбейтін сезім жақсы қасиеттерді бермей отырмыз. Берген жағдайда жаңағы абай айтқан толық адамға жол ашылар еді күшті. Әрине. Оған енді беру үшін қанша күш қарекет керек. Ол үшін бір ұрпақ, бір ұлт, этнос түгелдей соған бейімделіп тіршілік жасау керек. Ол өте қиын. Ол былайша айтқанда вакуум сияқты болып кетеді да. Көрдіңіз бе? Бірақ енді ол вакуумнан шыққан дүниелер өте жақсы болуы ықтимал. Бірақ осы әңгімеде, осы отырыста қазаққа біз қарап отырған бір пайдасы тисе, бұл да жақсы. Қайдан білейін. Сізге рахмет көптен көп. Өйткені Абайдың әлемі өте терең, теңіз, мұхит. Ол кісіні ілім білімін қозғай отырып, біз өзімізді анда тексеріп аламыз. Әлбетте. Бірінші кезекте сол сабақ болады. Кім біз? Қай ұлттың өкіліміз? Абайды оқып отырған кезде өзің ұлттығыңнан гөрі шыны керек мына адам деген ұғымыңа көбірек өзіңді алып кетесің де. Шыны керек. Атымды адам болайын. Атымды адам. Абайдың айтатын атымды адам болған соң қайтатын адам болайын дегеніне шынында да өзің кетіп кетесің. Әрбір 5 жыл оқу айтып отырмын. Мен 5 жыл сайын қайталап оқып отырамын. Кейбір жолдары мына үлкейген бе үлкейгендіктен бе қайта қайта ойға келгенде ұстап қала алмай отырмын, сығып кете береді. Жалпы шыны керек 5 жыл сайын оқып отырсаңыз Абайдың жаңа айтқан тұжырымына келесіз. Адам болып туған соң қайтып адам болып, сен адам болу деген ол шыны керек сен 5 жас болсаң да түсініп жүрсең ешкімнен аха қалғым келмейді. 50-ге келсең де сол аха артық болғым келмейді. Жақсы, мен баймай ақ қояйын да, мықты болмай ақ қояйын. Мен ол сияқты жаңағы шекірейіп шекшей бермей ақ қояйын. Мемлекеттің басшысы болмай ақ қояйын. А мен қарапайым. Аха, мен де адаммын. Мен неге оны адам болуым керек? Неге мен солардың бойында бар қасиетті көрсетуім керек? Абай қайын адамды айтып отыр екен. Абайсың, соны ойлайсың. Кітап оқып жүр, бәрі білет, бірнеше тілді білет. Білмейді демейсің ғой, мысалы үшін бизнесмендер бар керемет, олар да білмейді демейсің. Мемлекет қайраткерлері бар мысалы үшін. Ал қоғам басшысы болып отырғандар бар, әкім болып жүргендер бар мысалы үшін. Олар білмейді демейсің ғой. Олар бір емес, бірнеше шетелдің институтын бітірді. Бірақ қарап отырсаң кейбір тірліктерінде кешірсің, ақылға сыймайды. Аха, көргім келмейді, естігім келмейді әрекеттері. Жалғыз ғана мемлекеттік тіл мәселесіне мысалға Абайды сол оқи алмайды. Иә, тіл мәселесі. Өзің ана тілің ғой дейсің, түрің қазақ, мемлекеттік қызметтесің. Біз оны өткен сабақ, өткен жолда айттық қой. Шыны керек мемлекет сен бел басқарып отырғасың, сол тілде өзің ана тіліңді жалпағынан сөйлесе өзіңнің ортаңда. Мысалы үшін қандай қажеттілік, мен өзім төліме келген мысалы қарапайым ғана айтайын. Менің көршім мына ненің тайпақтың орысы приуральныйда бөрліде көрші болып тұрдық. Сонда оның шарбағына кіргеннен шығып кеткенге шейін төрінде отырып мен орысша сөйлеймін. Ол маған келгенде қазақша сөйлейді. Ол орыс қазақша сөйлегенде мақалдап сасқан үйрек артымен іздейді. Иә, келгенде жолдас екеуі келеді, жолдасы айтады, жолдасына айтады: қазақша сөйлемейтін болсаң мен переводтан тыныш отыр дейді. Болды. Қалған барлығын екеуміз отырып бүтін үлкен кісілермен жастармен бәрімен жалпақ қазақша сөйлейді. Дүниеден өтіп кетті кім деген Сидоров Вячеслав Степанович деген қарапайым механизатор. Иә, адамшылық. Өзі де айтады екеуміз көшеде тұрсақ
шәлебіре сөйлей береміз. Мен қазақша орысшам болсам, ол қазақша орысшасын қосады. Екі шарбаққа өттік пе? Бітті. Не мен онда қазақ таза орысша сөйлеймін, не ол менде таза қазақ сөйлейді. Ол тек қана мен емес, ол кезген қазақ шаңырағы барғанда солай істейді. Шын керек. Ол көреміз бе, ол өзіне сыйлаған. Ол өзінің ұлтын, біз айтамыз, өзінің ұлтын жақсы көреді, өзінің ұлтын сыйлайды. Өзінің ұлтын сыйлаған кісі мен осындай болу керек. Өзінің шаңырағында тап таза емін еркін кәдімгі мәдениетің менен салт дәстүрің менен әдет ғұрпың менен өзің жалпақ тіліңде сөйлеу керек. Келді ме сөйлету керек. Қазір синхронды бар, басқа бар мүмкіндік жетеді ғой. Қандай сасу, егер келіп шетелдің бір кісі келіп отырса шаңырағында, оған міндетті түрде қытайша сөйлеп, міндетті түрде ағылшынша сөйлеп, міндетті түрде орысша сөйлеп қажет анша. Сен өз тіліңде сөйле, ол өз сөйлейді. Керек пе ортаға аудармашы бар техника бар. Келіп тұрған ол ғой. Келіп тұрған ол. Мәселе сонда ғой. Иә, шаңыраққа келіп тұр. Шаңыраққа келіп тұр. Рахмет. Бүгінгі бағдарламада жан қазып болар біраз дүние айтылды. Қадірлі көрермен, осымен біздің Абай бол бағдарламасы тәмам. Көріскенше күн жақсы. Ойымыз таза. Ақылымыз азат, рухымыз асақ болсын.